Сәлеметсіздер ме, балалар! Бүгінгі сабақтың тақырыбын анықтау үшін мына суреттерге назар аударамыз. Кімді көріп тұрсыңдар? Әрине, бүгін өнер бөлімінде «Қарындасым билейді» тақырыбы. Жаңа сөздермен танысайық. Би – танец, сахна – сцена, монша – бусы, қимыл – движение, қатысамын – участвую. Жаңа сөздерді қайталап, осы сөздерді қатыстырып, үш сөйлем құрап жазамыз. Екінші тапсырма. Оқулықтағы тоғызыншы бет, екінші тапсырма. Мәтінді оқып, аударып, мәтін мазмұны бойынша мына сұрақтарға жауап береміз. Гүлсая неге қатысады? Оның көйлегі қандай? Гүлсаяда не бар? Ол кімдермен билейді? Келесі тапсырмада өз ойыңды, сабақтан түсінгеніңді суреттерге қарап, кілт сөздерді пайдалана отырып, бір сөйлеммен айтып жеткіз. Сонымен, тапсырмалар регі аяқталды. Үй жұмысы номер 9-бет, үшінші тапсырма. Екінші тапсырмадағы мәтін бойынша сұрақтарға жауап айтамыз немесе жазамыз. Сау болыңдар!